Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыстық клиникалық аурухананың жағдайы көңіл көншітпейді. Облыс әкімі Ерлан Қошанов бүгін аталмыш медицина мекемесінің жай-күйімен танысты. Қарағандыда лауазымды шенеунік пара алып жатқан жерінен ұсталды. Толығырақ сәлден кейін. Облыс бойынша 4000 мектеп оқушысы Экспо халықаралық көрмесіне тегін баратын болды. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Аймақ басшысы облыстық клиникалық ауруханаға барды. Медицина мекемесінің төбесінен су ағып, еденіндегі төсеніштері әбден тозған. Сондай-ақ науқастарға тиісті жағдай жасалмаған, емдеу құрал жабдықтары жетіспейтін емдеу орталығына облыс әкімі тиісті шараларды қолдануға тапсырмалар берді. С методом диагностики у нас трудности. Мы возим на КТ другой корпус постоянно, потому что удаленность большая. И, конечно, современные диагностики МРТ нам приходится посылать. И расскажу иногда, когда трудно выставить данный диагноз. Аурухананың гастроэнтерологиялық бөлімінің меңгерушісі Ирина Лазинская облыс әкіміне өзекті мәселелерді жеткізді. Мұнда науқастардың бөлмелері міндетті талаптарға сай келмейді. Ауырып келген жандардың ауруының себебін анықтауда да қажетті құрылғылар, арнайы жабдықтар жетіспейді. Ауруханаға ағымдағы жылы 194 миллион теңге бөлінген. Алайда ол қаржы медицина мекемесінің ұсақ түйегінен аспайды. Сондықтан облыс әкімі басқарма басшысына тиісті нұсқаулар берді. Сегодня на обезде глава региона дал поручение выделить. Бүгін аймақ басшысының нұсқауымен облыстық клиникалық аурухананы жөндеуге тағы да қосымша қаржы бөлінеді. Атап айтқанда, биыл аурухана үшін және ғимаратты жөндеуге 250 миллион теңге қарастырылмақ. Ал аурухана көлемі үлкен болғандықтан кезең-кезеңмен жұмыстар атқарылып, келесі жыл толық заманауи үлгіде тиісті талаптар орындалады. Ауруханада 160 орын бар. Жыл сайын шамамен 12 мың емделуші қаралады. Емдеу орталығы арнайы 20 бөлімге бөлінген. Мұнда 760 адам, 124 маман қызмет атқарады. Я не знаю, как вот врачи вам надо орден дать за такой подвиг, что в таких условиях вы лечите людей. Президент каждый раз говорит, в каждом выступлении надо улучшать предоставление качественной медицинской помощи. 2013-2015 жылдар аурухананың хирургия бөліміне және гаражына күрделі жөндеу жұмыстары жасалған. Өткен жылы жылыту қазандығы салынған. Аурухананың аумақтық көлемі үлкен болғандықтан жалпы жөндеу шаралары және қажетті құрылғыларды алу келесі жылға қалады. Ал келесі жылы заманауи үлгіде толық жөндеу жұмыстары жүргізіліп, жалпы 500 мың теңгеден артық қаржы жұмсалмақ. Жаңабек Нарыф, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Медицина тақырыбын жалғастырайық. Енді қарағандылық дәрігерлер урологиялық оталарға бар жоғы 25 минут уақыт жұмсайтын болады. Бұл қаламызда сатылып алынған алғашқы эндоскопиялық аппараттың көмегімен мүмкін болып отыр. Жаңа аппаратпен жұмыс жасаудың қыр-сырын Астана қаласынан келген мамандар шеберлік сабағы барысында түсіндірді. Айта кетейік, аймағымыз республикада лизинг арқылы медициналық құрал жабдық сатып алу көрсеткіші бойынша көш бастап тұр. Облысымызда сатылып алынған алғашқы эндоскопиялық аппарат Октябрь ауданындағы номер 1-ші емханаға берілді. Себебі өткен жылдың өзінде ауданда 437 адам урологиялық дертке шалдыққан. Мәселенің өзектілігі мен емдеу аппаратының қажеттілігіне байланысты мұнда урологиялық бөлімше ашылды. Ендігі аталмыш орталық лизинг жүйесі арқылы заманауи қондырғылармен жабдықталып жатыр. Номері 1-ші емханаға Октябрь ауданының 72 мың тұрғындары қаралады, ал 60 мың тұрғын номері 4-ші емханаға тіркелген. Тек қана біздің емхананың өзінде бір жылдың ішінде 368 науқас урологиялық дертпен тіркелген. Сол себепті урологиялық бөлім ашу қажеттілігі туындады. Олимпус Корпорейшн фирмасының хирургиялық аппараты мен Дарниер фирмасының электрохирургиялық аппараты лизингпен 67 миллион 422 мың теңгеге сатылып алынған. Олимпус қондырғысы Жапон елінде жасалып шыққан. Аталмыш аппараттың көмегімен 25 минут ішінде жеңіл түрдегі хирургиялық ота жасауға болады. Ал урологиялық аурудың күрделі формасына шалдыққан науқастарға 1,5 немесе 2 сағат ішінде ота жасалады екен. Аталмыш аппаратында қондырғылармен номер 1-ші емханаға Қазметтех акционерлік қоғамы 6 ішінде 500 миллион теңге көлемінде қаражат жұмсап, жабдықталуға көмек көрсетті, дейді Дмитрий Чернов. Қазметтех акционерлік қоғамымен жұмыс жасағалы жарты миллиард теңгеге біздің емханаға заманауи аппараттар орнатуға көмек көрсетті. Аталмыш қондырмен номері 1-ші емханаға тіркелген тұрғындар тегін түрде көмек алады. Әрине, дәрігер керек деп шешкен жағдайда ота жасауға жіберіледі. Олимпус пен Дарнир аппараты дәрігерлердің жұмысын әлде қайда жеңілдетеді, әрі тездетеді.
Заманауи қондырғылармен тәжірибе алмасу мақсатында арнайы жоғарғы санатты дәрігер медицина ғылымдарының докторы уролог маман келді. Эндоскопиялық аппаратпен алғашқы ота жасап, шеберлік сабағын өткізді. Әлем бір орында тұрмағандықтан күн сайын түрлі жаңашылықтар енгізіліп жатыр. Медицинада сол сынды бір орында тұралап тұрған жоқ. Заманауи технологиямен жабдықталу ол бүгінгі күннің талабы. Тіпті кей жағдайда кездесіп жатады, алтын қолың мен шұқыр ойың болса да, заманауи технологиясы ойдағыдай ота жасамай қалады. Айта кетейік, Қарағанды облысы биыл лизинг арқылы медициналық құрал-жабдық сатып алу көрсеткіші бойынша елімізде көш бастап тұр. Эндоскопиялық аппаратымен жабдықталған номер бірінші емхана алғашқылардың бірі болғанымен алдағы уақытта облыс бойынша бірқатар емханалар мен стационарлар осы қондырғылармен қамтылады деп сендірді денсаулық сақтау басқармасының басшысының орынбасары. По профилю урологии и именно в таком комплекте, то есть с медицинским лазером, со всеми остальными дополнительными вещами, он впервые здесь в Караганде. И сразу хочу вас заверить, что это не последний проект по высокотехнологичному. Тәжірибелік ота сәтті аяқталып, пышаққа түскен азамат бар жоғы 25 минут ішінде урологиялық дерттен айығып шықты. Ал елордалық маман толық жаңа технологияны қарағандылықтар игермей, отанына оралмайды екен. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Вадим Магомадов пара алу барысында қолға түсті. Лауазымды тұлғаны кәсіпкерлерден 200 мың теңге пара алған жерінен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының қызметкерлері құрықтаған. Тергеу барысында азаматтық қорғаныс полковнигі кәсіпкерлерге өртке қарсы айыппұлдардың көлемін заңсыз азайтып, тиісті шараларды орындау нұсқаларының атқару мерзімін ұзарту үшін сыйақы алып жүрген. Сәуірдің 4-інде кәсіпкерден 200 мың теңге пара алып жатқан Магомадов қылмыс үстінде қолға түсті. Бүгінде айыпкер Ішкі істер департаментінің уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, Шахандағы жарылған қазандықтың от жағушысы болып еңбек еткен Мейрамбек Жиенбаевтың отбасына қайырымдылық қоры 1 миллион теңге бөлді. Еске сала кетсек, қайғылы жағдай болғанда кезекшілік атқарған азаматтың мәйіті осыдан 4 күн бұрын аталмыш елді мекенінен 5 шақырым жерден табылған болатын. Қайырымдылық қордың қамқоршылық кенесінің мүшелері от жағушының жесірі мен екі баласына көмек көрсетуге бір ауыздан келіскен. Енді отбасының есепшотына 1 миллион теңге аударылатын болады. Құжат рәсімдеу жұмыстарына көмектесуге уәде берген қамқоршылық кенесі банк әкімшілігімен көрсетілетін қызмет үшін комиссиялық төлем алмау жөнінде де келісуді көздеп отыр. Кенес мүшелері қаза тапқан от жағушының қайғылы оқиғаға кінәлі емес екендігін айтады. Себебі құзырлы органдар азаматтың аталмыш іске қатысы бар жоғын дәлелдеген жоқ. На заседании попечительского совета единогласным решением было принято такое решение выплатить. Бүгін қамқоршылық кеңесінің кезекті отырысында от жағушының отбасына көмектесу бір ауыздан мақұлданды. Зардап шегушінің әйелі мен балаларына 1 миллион теңге берілетін болды. Бүгінгі таңда қордың қаражатына апаттан зардап шеккен барлық отбасыларға баспаналар сатылып алынды. Бұдан бөлек материалдық көмек көрсетіліп, жойылған мүліктің өтемақысы да берілген. Сондай-ақ Шахан кентіндегі жылыту қазандықтарын сыртқа шығаруды қаржыландыру мәселесі де шешімін тапты. Дегенмен бұл жұмысты аталмыш қор қаржыландырмайтын болды. Облыс әкімі жылыту жүйелерін жаңарту үшін бюджеттен ақша қарастыруды тапсырған еді. Экспоға тегін жолдама. Қарағанды қаласының мектеп оқушылары Астанада өтетін халықаралық көрмені тамашалауға мүмкіндік алып отыр. Облыстық білім басқармасы ұсынған 4000-ға жуық жолдама алдағы уақытта белгілі санаттағы оқушыларға үлестірілетін болады. Бар әлем көз тігіп отырған Экспо 2017 халықаралық көрмесін шаһарымыздың мектеп оқушылары өз көздерімен көріп қайтпақшы. Білім басқармасының берген мәліметтеріне сүйенсек, тегін жолдамалар әлеуметтік аз қамтылған отбасы мен мүмкіндігі шектеулі балаларға берілетін болады. Сондай-ақ сабақ үлгерімі жақсы оқу озаттарына да арнайы жолдамалар қарастырылған. Көрмеге бару бағдарламасы екіге бөлінеді, ол бір күндік және үш күндік. Бір күндік бойынша кез келген адам өз қалауы бойынша билет сатып алады. Оған жеңілдіктер бар, яғни 6 жасқа дейінгі балалар, жетім балалар, мүгедек балалар және ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балаларға тегін билеттер беріледі.
Нығмет Нұрмақов атындағы дарынды балаларға арналған мектептің 9-шы сынып оқушысы Алексей Гребенкин экспо көрмесіне жолдама алғандардың бірі. Жастан роботтық техника саласына ерекше ден қойып жүрген Алексей болашақ инновация тақырыбында өтетін көрмеден көп нәрсенің күтетіндігін айтады. Экспо халықаралық көрмесінің біздің елде өтетінін өте қуаныштымын. Достармен бірге осы көрмені және Астананы көруге мүмкіндігіміз бар. Астана қаласында 3 күн боламыз. Мен үшін әлемдік ғылым жетістіктерін өз көзімен көру өте маңызды. Айта кетейік, аймағымыздың мектеп оқушыларына арналған экспо көрмесіне берілетін жолдамалар үшін бюджеттен 49,5 миллион теңге бөлініп отыр. Ал маусым айында басталатын көрмеге берілетін тегін жолдама бұйырмаған мектеп оқушылары мен колледж студенттеріне 50% жеңілдікпен билеттер сатылатын болады. Жанайдар Майкен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Бұқар Жырау ауданында әлі кеңестік кезеңдегі төлқұжатпен жүрген тұрғындар бар. Бұл дерек құзырлы органның кезекті тексерісі барысында анықталған. Бүгінгі таңда прокуратура өкілдері мен көші-қон полиция қызметкерлері аталмыш ауданның екі азаматына жаңа құжаттарды дайындауға көмек көрсетті. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Жауапты мекеме қызметкерлері Бұқар Жырау ауданына қарасты Шалғайда орналасқан 5 ауылды мекенді тексерген. Тексеріс барысында аталмыш ауданның 7 тұрғыны ескі төлқұжатпен жүргендігі анықталған. Олардың арасында Юлия Бутанованың анасы Любовь Бутанова да бар. 58 жасар азаматша 27 жыл құжатсыз жүрген екен. Қызының айтуынша төлқұжаттар дайын болған соң анасы еш қиындықсыз зейнеткерлікке де шыға алады. Проживающая в Карагандинской области. Менің анам аудан орталығынан Шалғай орналасқан Волховская ауылында тұрады. Әрине, ол жақтан келудің өзі қиын. Міне мобильді топ құрылып, көмек қолын созды. Осының арқасында анам төлқұжаттарын реттеп алды. Енді ол кісі зейнетке шыға алады. Барлығына алғысым шексіз. Мамандардың айтуынша, қалған құжатсыз жүрген азаматтар керекті құжаттарын дайындап қойса, екі аптан ішінде төлқұжаттарын дайындауға болады. Айтып өтер болсақ, бұл адамдардың ескі құжатпен жүрген себебі, ол кісілер аудан орталығынан алыста тұрады екен. Орталыққа келіп құжаттарын жөндетуге барлығының қалтасы көтере бермейді екен. Сол себепті құзырлы мекеме қызметкерлері халық сенімі жобасы аясында мобильді топ құрып, осы азаматтарға қол ұшын бере бастаған. Совместно с сотрудниками миграционной полиции. Біз көші-қон полиция қызметкерлерімен бірігіп тексеріс жүргізген болатынбыз. Тексеріс барысында көптеген тұрғындар ескі құжатпен жүрген анықталды. Енді сол кісілерге көмек көрсетіліп жатыр. Болашақ бұл шара толық облысымыз бойынша жалғасатын болады. Алдағы уақытта жауапты мекеме қызметкерлері құжатсыз жүрген барлық азаматтарға көмек көрсетеміз деп сенім білдірді. Айтып кетер болсақ, осы жұмыстар 14 сәуірге дейін жалғасады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандыда тарихи географиялық қайта қалпына келтіру байқауы өтті. Іс шараға қатысқан балалардың жобалары ежелгі заманның мәдениеті мен тұрмыс тіршілігінен сыр шертеді. Сайысқа 20-дан астам қалалық мектептердің оқушылары қатысып, өз қолдарымен жасаған 33 жоба ұсынылған. Толығырақ Анар Қанатқызы тарқатып айтады. Ділназерланова бастаған мына оқушылар бүгінгі байқауға Ұлы Жібек жолы бойындағы қалалар макетін алып келіпті. Туындыны жасау үшін 3 ай бойы еңбектенген. Олар көне қаланың баламасын саздан елеп пішіндеуді ұйғарыпты. Сонымен қатар акрилді бояуларды қолдана отырып, мұнара бекіністерді әрлеген. Тіпті сол заманғы адамдардың киген киімдерін таныту мақсатында кішігірім театрландырылған қойылым ұйымдастырған. Мен араб елшісімін. Осы ғасырда Марқан деген аттан белгілі болды. Самарқанның біздің заманымызда 330 жылы Ескендір Зұлқарнайын жолап алып, өз мемлекетіне бірігіп қосылды. Біздің ойымызша Ұлы Жібек жолы ол барлық халықтарды біріктірген, дипломатиялық қарым-қатынастарға ықпал ететін тақырып болғандықтан осы тақырып таңдадық. Жалпы Қазақстан тарихын білу біздің жалпы міндетіміз деп ойлаймыз. Біз де осы тарихпен байланысты макет жасағымыз келеді. Бірақ келесі жылы Ұлы Жібек жолы емес, басқа тақырыпты алсақ. Білім бәсекесінің екінші турына өз жобаларын дайындап әкелген оқушылар таланты мен ой ұшқырлығын ортаға салды. Ел мен жер тарихын танып білу, бабалардың мәңгілік мұрасын қастерлеу жас ұрпақтың перзенттік парызы дейді Қарағанды қаласының білім бөлімі әдіскері. Шыққан макеттердің жұмыстарды балалар бізде форум, конференция болғанда сонда көрсетеді. Басқа мектептің балалары көріп шығады.
кім қызығады, ендігі жылы олар дайындалып келуге болады. Сосын мамыр айында мұғалім балалармен өз жұмыстарын өз мектептеріне алып кетіп, өзі тарих кабинетінде бұрышы бар, реконструктор деген бұрышта. Сол бұрышта қойып, басқа балаларға көрсетеді, өз жұмыстарымен таныстырып шығады. Білім бөлімінің әдіскері аталмыш шара мектеп оқушыларының тарих пәні бойынша сауаттылығын артырып қана қоймай, қолөнер шеберліктерін, шығармашылық қабілеттерін де дамытады деп отыр. Жұмыстары жақсы деп танылған оқушылар гран-при, 1-ші, 2-ші, 3-ші дәрежелі диплом және алғыс хаттармен марапатталады. Анар Қанатқызы, Дастан Шанин, Исламбек Оспан, 1-ші, Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында енді қала тұрғындары электр желілік өтім қызметінің жұмысына байланысты мәселелермен әрбір аудандағы электр орталықтарына бармай-ақ бір мекемеден қызмет ала алады. Себебі оңтүстік шығыс, Қазбек би, Октябрь аудандарының электр желілері бір орталыққа орналастырылды. Жаңадан біріктірілген орталықтың жұмыс қарқынымен арнамыздың тілшісі де танысып қайтқан болатын. Үш ауданның электр орталықтарын біріктірген мекеменің жұмыс қарқыны бұрынғыға қарағанда әлдеқайда жылдамырақ. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмыс жылдамдығына куә болғандардың бірі Ташкин Әліби. Ол бүгін осы орталыққа электр қуатын есептегіш құралын ауыстырып, оны тіркету үшін келгендігін айтады. Оған тез арада қызмет көрсетілгеніне және жұмысы лезде біткеніне дән риза. Я пришел сюда, чтобы зарегистрировать свой счетчик. Электр энергиясын есептегіш құрал ескірген соң осы орталықтың қызметіне жүгінді мекеме қызметкерлері тез арада қызмет көрсетті. Мен жұмысымды лезде біткеніне қуаныштымын. Бұл мекеме қызмет көрсету жағынан қала тұрғындары үшін өте ыңғайлы деп айта аламын. Аудандық электр желілері өтім қызметін қайта құрудың маңызды факторларының бірі, біріккен қалалық аудандық электр желілік өтім қызметінің жұмысын бір терезе принципі бойынша жүргізу. Өтім қызметінің міндеттеріне электр энергиясының есеп қалу аспаптарынан көрсеткіштер алу, энергиямен жабдықтаушы ұйымдармен бірлесе отырып, дебиторлық берешекті қысқарту, тұтынылған электр энергиясы үшін шоттарды жеткізу, тұтынушылардың өтініштерін орындау, тексеру аралығының мерзімі өткен жайлы есеп қалу аспаптарының уақытылы ауыстыру мен тексеру кіреді. Сәуір айының басынан бастап бізде Қарағанды жарық бойынша ауданның үш өткізу қызметтері біріктірілді. Біріктірудің себебі тұтынушыларға пайдалы, тез, жылдам қызмет көрсету. Бірыңғай қызмет қалалық аудандық электр желілері деп аталады және Мұқанов көшесі 57-3 мекен жайы бойынша Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестік ғимаратында орналасқан. Байланыс телефон нөмірі экранда көрсетілген. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.